21-ші ғасырда тек қаржылы еңбек қана қазақстандықтардың әл-ауқатын арттырып, жаңа сапалы өмір жетістігіне жеткізеді. Елдегі индустрияландыру шарасы қарқынды дамып, өз ісінің шеберлері еңбек ететін өндіріс пен кәсіпорындар саны көбеюде. Номер 1-ші эксперименттік зауыт 1968 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Бізде жиһаздар, үстелдер, шкафтар, орындықтар және тумбочкалар дайындалады. Қысқаша айтқанда, жиһаздың барлық түрін жасаймыз. Мұнда жұмыс істеп жатқанына 15 жыл болды. Шахтадан кейін жиһаз жасауға кірістім. Ең бастысы еңбекке деген құлшыныс бар. Сонымен қатар асқан тиянақтылық қажет. Басқа ұйымда 2-3 жылдай жұмыс істедім. Ол кезде жиһаздың жұмсақ түрлерін дайындайтынбыз. Кейін осында ауысып келдім. Әрине, айырмашылық жер мен көктей. Өйткені диван мен тумбочка жасау екі түрлі нәрсе. Кәсіпқой маманға айналу үшін әрине көп тер төгу керек. Мәселен, кемінде 5 жыл дередім. Сонда ғана жасаған өнім салыстырмалы түрле сапалы, әрі сымбатты болады. Жиһаз бөлшектерін өлшеу және кесу жұмыстарын көрші цехта жасайды, кейін осында алып келеді. Біз оларды бір-біріне біріктіріп, жинап береміз. Сверлю, собираю. Қазір үстел құрастырып жатырмын. Оның да бірнеше түрі бар. Бұған дейін тумбочкалар жасадым. Тағысын тағы солай кете береді. Шеберханада жүргеніме көп болды. Сондықтан жиһаздың кез келгенін дайындай беремін. Для меня это не проблема. Цехтағы жігіттер де мен жасаған жұмысты істейді. Командамызда басым бөлігі жастар. Ең үлкені мен шығармын. Иә, менен басқалары зейнетке шығып кетті. Бір цехта 6 адам жұмыс істейді. Түсетін еңбек ауыртпалығы барлығымызға ортақ. Әрине, бір қалыпты жұмыс кім-кімді болмасын жалықтырар анық. Сондықтан жиһазын әр түрінен жасап тұруға тырысамын. Мәселен, кейде жеке тапсырыстар түсіп қалады. Оны ерекше құлшыныспен орындаймыз. Өйткені күрделі ас үйі немесе жатқан бөлме жиһаздарын дайындау қызықтылау. Қызықты тапсырыстар өте көп. Тіпті кейбір клиенттер бүкіл жиһазын жаңартып беруді сұрайды. Әрине, барлығы мұқият және сапалы жасалса, кім-кімге де ұнайды. Сондықтан осы талаптан шығуға тырысамыз. Сізден тәжірибе алуға арнай келетін жастардың қатары көп пе? Осы мамандыққа деген кейінгі толқынның қызығушылығы қандай? Әрине, көп келеді. Әсіресе тәжірибемді ескеріп, басым бөлігі маған жақындайды. Кейін осында жиған терген іс жүзінде сынап көреді. Жастардың көбі жазда, яғни 2-3 айлық демалыста жиналады. 2-3 месяца поработают, уйдут. Так, на каникулах.